Уағалейкум ассалам. Аты жөніңізді айтыңыз. Есімім Манас болады, екінші потоктың оқушысымын. Қандай пакет оқып жатырсыз? VIP пакетінде оқып жатырмын. Аха. Оқу бәрі жақсы, ойлағанымыздай болып жатыр. Көп нәрсені меңгердік осы сабақта. Осы уақытқа дейін уже 3 айдай болып қалды. Аха. Қазір көп жағдайда трейдинг, қысқа мерзімді трейдингпен айналысып жатырмын. Жетістіктеріміз енді көп деп айта алмаймын, бірақ болады, жай жай үйреніп жатырмын. Дәрігер болып жұмыс істеймін, хирургпын мамандық бойынша. То есть вообще криптовалюта саласын сіз дополнительно Дополнительно доход ретінде, финансовая грамотность ретінде үйрену мақсатында. Бүгінгі берген информация өте қызық, иә, плечолар туралы, қалай пайда табуға болады, сонымен қатар қандай рисктер бар, соның бәрін білуге болады екен. Сонымен қоса кәдімгідей ақша да мүмкіншілігінше жасауға болады екен. Криптовалюта саласына қызығушылық танытып жүрген адамдар жалпы көп, сұрайтын адамдар да көп, достарым да бар. Бәріне қолымнан келгенше осылай советовать етіп, криптон, особенно криптон қазақ тілінде, өйткені көп адамдар мағлұмат алғысы келеді. Соған байланысты қазақ тілінде мағлұматтар осы жақтан алыңдар, осы жақта көп мағлұматтар бар және адекватно түсіндіріледі, адекватно жауап, қалай айтады, обратная связь дейді ғой орысша айтқанда, сонысы өте ұнайды маған. Кездесуге Иә, комьюнити. Көмегі бар ма? Иә, өте ұнайды, өйткені әркімнің әртүрлі ойы бар, әркім әртүрлі ақша жасау, сол тәжірибелерін өзің қолданып немесе өзің жаңа тәжірибе алғанды басқа адамдарға бөліскен, ол өте жақсы. Әңгіме миды дамытады, бір сөзбен айтқанда.